Еліміздің төтенше жағдайлар комитетінің ұйымдастыруымен Астанада семинар өтіп жатыр. Жиынға келген Ресей мен Беларусь елінің өкілдері төтенше жағдай кезінде тиімді іс-қимыл шараларын және апаттың алдын алу жолдарын саралауда. Сондай-ақ әлеуметтік желілер арқылы табиғи апат кезінде жалған ақпарат таратып, халықты дүрліктіретін адамдармен күрес тақырыбында басты назарда болды. Семинар барысында тараптар өзара тәжірибе алмасып, болашақта тығыз әріптестік қарым-қатынас орнатуға уағдаласты. Это немаловажное сейчас значение работы в социальных сетях. Әлеуметтік желімен тиімді жұмыс істеу маңызды шаралардың бірі. Себебі қазір халықтың көбі әсіресе жастар ақпаратты интернеттен алады. Осы орайда сол жаңалықтардың шынайы болуы маңызды. Ал ең бастысы осы әлеуметтік желілер арқылы халыққа төтенше жағдай кезінде өз-өзін қалай ұстау керектігін үйрету басты мақсат.